Балқаш қаласында жұмыспен қамту бағдарламасы аясында биыл бірқатар ілкімді істер жүзеге асырылып отыр. Мамандығы жоқ азаматтар арнайы оқу курстарынан өткізіліп, еңбекке тартылуда. Жеке кәсіп ашып, әлеуметтік жағдайын көтерем дегендерге де көмек бар. Сондай-ақ шарапатты бағдарлама келешегі кемшін жырақтағы ауылдардан жұртты көшіріп әкелу бағытында да тиімділігін көрсетуде. Балқашқа барып қайтқан тілшіміз Руслан Нұрланұлы баяндайды. Төлеутай Құрмашев жұмыспен қамту бағдарламасы бойынша кәсіпкер атанғандардың бірі. Сыбаға жобасы бойынша 2 миллион теңге несиеге қол жеткізіп, онысына ірі қара мал сатып алды. Әрине, мал баққанға бітеді. Қазір ол үй маңына жайлы етіп, жылы қора салуды қолға алып жатыр. Осы малды өсіріп, әрі қарай дамыту. Соған мынау қора сондайларын көтеріп, материал сатып алдым. Бір жерлер бар енді. Бір жаздың күні жайлау қып малды кішкене ұстайтында, бордақлайтында жер кішкене. Соған енді мынау үкіметке, жер комитетіне кішкене өтініш беріп қойғам. Жансұлу Жәнібекова болса, тағдырдың осылайша оңға басқанына шексіз риза. Үш баланың анасы ермен бірге бұрын Ақтоғай ауданының Сартерек ауылында тұрған еді. Су, жарық, бала оқыту, жұмысқа тұру мәселесіне келгенде қатты қиналыпты. Ал қазір жағдай жақсарды. Бағдарлама бойынша Балқаш маңындағы Қоңырат кентінен жас отбасына баспана берілді. Отағасы жұмысқа тұрды. Баспана алып, өте қуанышымызда шек болған жоқ. Шыны керек. Бірінші класқа барды үлкен тұңғышымыз. Одан осы үй құтты болды бізге. Осы үйге кіргенде кішкентайымыз пайда болды. Жалпы биыл Балқаш қаласы бойынша 20 адам қайта даярлық курсынан өткізіліп, бүгінде олар түрлі техникалық мамандықтар бойынша жұмысқа тұрған. Кәсіппен айналысуға ынта танытқан 7 азамат қазір жеке істерін жүзеге асыруда. Келешегі кемшін Шалғай елді мекендерден 50 отбасы көшіріліп, барлығы да еңбекке тартылыпты. Республикалық бюджеттен 2 миллиард 7 миллион 230 мың теңге бөлінген болатын. Бүгінгі таңда соның 1 миллиард 6 миллионы игерілді. Осылайша мемлекеттік қазынадан бөлінген қаржы шашау шығармай жұмсалып, бағдарламаның шарапаты қарапайым халыққа тиіп жатыр. Руслан Нұрланұлы, Бекзат Нұрмағамбетов, Қазақстан ұлттық телеарнасы, Қарағанды облысынан.